128-ші сабақ. 128-ші сабақ. Саяхат туралы жаңалық. Саяхат туралы жаңалық. 128. 128. Саяхатшы. Саяхатшы. Маған ұшақпен саяхаттаған ұнайды. Маған ұшақпен саяхаттаған ұнайды. Шетелге саяхат. Шетелге саяхат. Мен көшеге серуендеуге шықтым. Мен көшеге серуендеуге шықтым. Сен және мен ғана көшеге шығайықшы. Сен және мен ғана көшеге шығайықшы. Керемет, мен сені күтемін. Керемет, мен сені күтемін. Сау бол, сау бол.